Әкімшілік шаруашылық және материалмен жабдықтау бөлімі құрамында 18 адам, оның ішінен 5-еуі еден жуушы, 8-і қарауыл, мұрағатшы, қойма меңгерушісі, бағбан және ағаш ұстасы жұмыс жасайды. Әкімшілік шаруашылық және материалмен жабдықтау бөлімінің міндетіне кіреді бөлмелерді тазалау, ауланы тазалау, ғимаратты, қоймаларды қарауылдау, кеңсе заттармен жабдықтау, шаруашылық заттармен жабдықтау, жиһазбен жабдықтау, мұрағат ісін жүргізу, сенбілік өткізу, абаттандыру жұмыстарын жүргізу болып келеді. Бөлімнің жұмысы таңғы сағат 7-ден басталады. Еден жуушылар бөлмелерді тазалаудан бастайды, бағбан ауланы тазалаудан бастайды. Карантин енгізілгеннен кейін біздің мекеме күшейтілген жұмыс режиміне көшті. Бөлмелерді жинау әр 4 сағат сайын дезинфекциялық құралдармен қолдана отырып жүргізіледі. Орындықтар, компьютерлер, тіректер, есіктердің тұтқалары сүртіледі. Біздің мекемеде мүмкіндігі шектеулі азаматтарға барлық жағдай қарастырылған. Олардың арнайы автокөліктердің келіп тоқтауына арнайы автотұрақ қарастырылған. Ғимарат ішіне кіруге пандус орнатылған. Жоғарғы қабатқа шығу үшін арнайы көтеру құралы бар. Егерде мүмкіндігі шектеулі азаматқа жоғарғы қабаттарға шығу қажет болатын болса, арнайы бекітілген қызметкермен бірге жоғарыға шығуына болады. Біздің мекемеде мүмкіндігі шектеулі азаматтарға арнайы санитарлық торабы қарастырылған. Біздің мекемеде кітапхана ашылған. Ол жерде техникалық және әдебиет кітаптары бар. Ол жерде біздің қызметкерлер өз білімдерін техникалық және әдебиет кітаптармен арттыра алады. Біздің мекемеде 100 адамға арналған асхана бар. Қызметкерлерді ыстық тамақпен қамтамасыз ету үшін. Ол жерде білікті аспаздар жұмыс жасауда, барлық санитарлық нормалар сақталуда. Бетпердені тағып жүріңіздер, қолдарыңызды жиі жуыңыздар, жақыныңызға жанашыр болыңыздар.